Армысыздар Хабар 24 арнасында ауарай болжамы. Алдағы тәуліктегі метеоқұбылыстармен мен Асем Умар таныстырамын. Ал хабарымыздың соңында қар қиыршығының пішіні біз ойлағанда емес, өзгеше екеніне көз жеткізетін боламыз. Алдымен 17 қарашадағы еліміздегі синоптикалық жағдайға назар аударайық. Жұмада Қазақстан солтүстігі суық фронталдық жүйенің ықпалында болады. Аспанды бұлт қаптайды, ал ауа температурасы климаттық нормадан біршама жоғары болмақ. Көкшетауда дымқыл қар жауып жел күшейеді, сол себепті жолдарда көктайғақ болады. Күндіз плюс 3. Қостанайдағы жағдайда осыған ұқсас. Петропавлда ақ ұлпа түседі 2 градус 0-ден жоғары. Ел батысында циклонның салдарынан күн көзін бұлт тұмшалайды. Кей жерлерде қар жауы мүмкін. Барометр көрсеткіштері төмендей бастайды. Ақтөбеде ақ ұлпа түсіп, күн суытады плюс 2. Оралда да қар жауады 3 градус 0-ден жоғары. Атырауда аспан түнеріп, артынан күн күлімдейді, аздаған жаңбыр жауады. Күндіз 4 градус жылы. Ақтауда таяп қалған қыстың белгісі байқалмайды, плюс 9. Республика оңтүстігі антициклонның иелігінде болады. Соның әсерінен жауын шашын түспейді, ауаның тәуліктік орташа температурасы артып, қараша айының орта шеніндегі қалыпты көрсеткіштерге жуықтайды. Қызылордада түнде 10 градус аяз, күндіз плюс 9. Шымкентте күн жылы 11 градус 0-ден жоғары. Таразда 9 градус жылы, күн ашық әрі тымық. Талдықорғанда түнде минус 8 градус қатқақ болады. Сол себепті жолда абай болып, баяу жылдамдықпен жүрген абзал. Шаһарда күндіз жауын шашынсыз плюс 8. Мемлекет шығысында атмосфералық қысым жоғарылап, ауа температурасы көп жылдық статистикаға сәйкес келеді. Өскеменде күн райы тұрақталып, жауын шашын тоқтайды, күндіз 3 градус жылы. Семейде минус 1 плюс 1 градус аралығында. Павлодарда көшпелі бұлт шығады, тау түсте плюс 2. Орталық Қазақстанда да ауа райы тұрақты, аспандағы бұлт сейіліп, сынап бағаны көтеріле бастайды. Жезқазғанда күн жылы, күндіз плюс 4, алайда түнде аяз күшейетінін ұмытпағандарыңыз жөн. Қарағандыда таңға жуық тұман түсіп, желдің жылдамдығы секундына 20 метрге дейін жетеді, көктайғақ болады, сол себепті жолда абай болыңыздар. Кеншілер шаһарында күндіз 2 градус 0-ден жоғары. Алматыда көшпелі бұлт шығады, жауын шашынсыз 6 градус жылы. Түнде ауа температурасы минус 3 градусқа дейін суытады. Атмосфералық қысымда төмендеп, сынап бағанның 693 мм көрсетеді. Астанада күндіз плюс 3, түнде минус 3. Атмосфералық қысым 735 мм-ге тең. Ара-тұра қар аралас жаңбыр жауады. Сонымен ғалымдар қар қиыршығы түзілуінің бастапқы кезеңін зерттеген болады. Олар ең ұсақ кристалдардың пішіні 6 бұрышты деген бұрынғы қағиданы жоққа шығарды. Белгілі болғанындай, ақ ұлпаның пішіні текше және 6 бұрышты торлардың қоспасынан тұрады екен. Бұл жаңалықтың авторлары зерттеу нәтижесінің климаттық үлгіде ескерілетініне және ауа райын дәлірек болжауда көмегі болатынына сенімді. Сіздермен бірге болған Хабар 24 арнасының метеорологиялық қызметі. Күн райы шырайлы болсын.